Сәлеметсіз қазақ халқына челленджге қосыламын. Жоғарыда отырған басшыларымыз Назарбаев, Дариға Назарбаева, Токаев бәрін кетуді талап етіп жатырмыз. Бүкіл халық болып міне мына жағдайда, коронавирус жағдайында үйде отырмыз, қамауда отырмыз. Бір тиын ақшамыз да жоқ. Жұмыстан да босатылып, балаларымыз да садикке бара алмайды міне. Тамақтың бағалары удай өсіп жатыр. Енді мен айтар едім, адамдық қасиет жоғалту үш нәрседен: ұят, намыс. Адамның жүрегінде имамы кеткенде адамдық қасиет жоғалады. Нұрсұлтан Әбішев, сол қасиет сізде уже жоғалған. Біз қалай сізді сыйлауымыз керек, қалай біз сізді тақта отырғызып қойып сізге бас июіміз керек. Уже еліміз құлдырап, бәрі құл болып сөйлеуге қорқады міне. Алдында орысша үндеу шығарғанда елдің бәрі ойбай, көп балалы анасын қамап тастайды, нең бар сөйлеп. Қашан қорқамыз? Мен балаларымыз үшін қорқамын. Келешек балаларымның келешегі үшін қорқамын. Ертеңгі күн біз Қытайға мына тұрмызбен құл боламыз. Құдай үшін. Міне орыстың кемпір боқтау айтып жатыр. Біздің енді аузымыз бармайды. Боқтауға аузымыз бармайды. Действительно. Боқтап та айтып жатыр, жоқтап та айтып жатыр, жылап та айтып жатыр. Құдай үшін ел боп, халық боп 10 теңгеден жинап берейік, Құдай тамағыңызды жасап берейік, ана Дариғаңызды, бәрін тоқалдарыңызды алып кетуді талап етеміз.